Қайырлы күн баршаларыңызға. 10 сынып алгебрасы бойынша 35-ші параграф, 3-ші дәрежелі көп мүшеге арналған вет теоремасы деген тақырыптың А тобындағы алғашқы 4 есепті шолып өтейік. Сонымен бізге берілген 1-ші есебі P-ның қандай мәндерінде квадрат теңдеудің түбірлердің көбейтіндісінің мәні 0-ге тең болады. Енді біз білеміз, вет теоремасында 2 түбірінің қосындысы мына жердегі P-ға тең болады. Жалпы бізде x квадрат қосылған P x қосылған Q тең 0 болады ғой. Осы жерде x1 менен x2-нің қосындысы ол бізде минус p-ға тең болатындағы. Ал x1 менен x2-нің көбейтіндісі бұл бізде q-ға тең болатын. Демек осы ереже бойынша бізде көбейтіндісінің мәні 0-ге тең болу керек деп тұр. Яғни ол q-дің орнында не тұр дегенде мына өрнек толығымен тұр деген сөз. Демек бізде p квадрат минус 3p плюс 2 тең болу керек деген сөз. Көбейткішке жіктей салайық. P минус 2 менен P минус 1 деген көбейткішке жіктеледі екен. Демек P1-іміз тең болады 2-ге, P2-іміз тең болады 1-ге болады. Дәл сол сияқты мына жақта екіншісінде осылай қарастыруға болады. Екіншісі бойынша ондай болса бізде 2P квадрат минус 3P минус 5 тең 0 деген сөз. Бұл бізде 2P минус 5 пенен P плюс 1-ге көбейтіледі. Көбейткішке жіктеледі. Сонымен бұл жерден P1-іміз тең 5-ті алға қарай жіберіп 2-ге бөліп жібересіздер. Сонда 2,5 шығады. Ал мына жерде 1-ді жай ғана ары қарай жібере саласыздар. Бұл минус 1 болады. 3-ші 4-ші де берілді. Мына жерде бұл да дәл осы тәсілменен шығады. Мына жерден енді 1-ден көбейткішке жіктеуге болып тұр екен. Минус 4 пенен. Мына жақта P плюс 1 болады екен. Сонымен екеуінен P1-іміз мына жерде 4 болады да, мына жақтан P2-іміз тең минус 1 болып шығады екен. Мынаны да енді солай шығаруға болады. Біреуін болса да өздеріңізге қалдырып кетейін. Келесі екінші есеп бойынша түбірлері осындай сандар болатын 3-ші дәрежелі көп мүшені құрастырыңдар дейді. Бұны енді вет теоремасын қолдануға болады, немесе бұны көбейткішке жіктелген жақшалар арқылы да есептеуге болады. Біріншіден, біріншісі бойынша бір түбірін 0 болып тұр деген сөз, ол x жай ғана алдында тұр деген сөз. x плюс 1, сосын екіншісі x 2 деп тұр, демек минус 2 деген сөз мына жақта. Тең 0 деген сияқты. Енді мынаны жақшаны ашатын болсақ, мынау бірінші x-іміз тұра берсін, мына екінші жақшаны ашып жіберейік. x квадрат минус x минус 2 тең 0 болады екен. Енді жақшаны ашып жіберетін болсақ, бізде x куб минус x квадрат минус 2x тең 0 деген осындай көп мүше шығады деген сөз. Енді мына жерге келген кезде бізде формула бар дайын тұрған. Осы формуланы қолдан шығарып көрсеңіздер де болады. Біріншісі, екіншісі бойынша жазайын, екіншісі дейін. x квадратты жазып қоямыз. Сосын қосындысын анықтайық. Мына екеуі қосқан кезде 0 болып кетеді, жай ғана 1 қалады. Оны біз минуспен аламыз. Мына жақта минус x, та x куб мына жерде минус x квадрат. Енді бұлардың жеке-жеке көбейтінділерінің қосындысы. Мына екеуін көбейткен кезде минус 4 болады. Содан кейін 2 мен 1-ді көбейтсек 2 болады. Ал соңында минус 2 мен 1-ді көбейтсек минус 2 болады. Мына екеуі келеді де минус 4 қалады. Демек мына жақта минус 4x. Енді соңында үшеуінің көбейтіндісі ол минус 4 болады. Минус 4 болады деген сөз. Так, мына жерде формулада минус бар, сонымен плюс болады екен. Тең 0 деп қоямыз. Енді қалған 3-ші, 4-ші өздеріңізге қалдырдым. Келесі 3-ші есеп кестені толтырыңдар дейді. Бұл жерде енді жаңа формула бойынша бізде қосындысы мына жердегі минус 5 болып тұрса, ол жай ғана плюс 5 болады деген сөз. Ал енді мынау әр жұп түбірлерінің көбейтіндісінің қосындысы ол мына жерде қандай таңбамен тұр, сол бойынша алынады минус 2. Енді мынау үшеуінің көбейтіндісі ол мына жердегі таңбаның кері таңбасымен алынады. Бұл жай ғана 3 болады дейміз. Дәл сол сияқты енді екіншісі бойынша мына жерден минус 3 деп жазуға болады. Яғни мынаны 5 деп жазу керек деген сөз. Мынау 9. Жоқ, мына жерде 5 емес, 2,5 болады. Өйткені мына алдында 2 бар екен, бәрін 2-ге бөліп тастайсыздар. Сонда 2 болады. И мынау 3-ке бөлінеді дағы, сонда 3 болады ол жерде. Енді мына бағам бойынша әр жұп түбірлерінің қосындысы көбейтіндісінің қосындысы, иә. Мына жердегі сан ол минус 4 болады бізде, соңғысы бізде минус 5 болады деген сөз. Ары қарай мынау 2,5-тің жалғасы мына жақта 3-ті 2-ге бөліп жібергенде 6, 3 болады минус 3, мына жақта 2 болады деген. Ал мынау енді 4, 9-ды бөлдік, енді 12-ні 3-ке бөлген кезде 4 минуспен болады, ал мынау минус 3 болады.
бет теоремасын жаққа беріп қойдым. Осыдан пайдалансаңыздар да болады. Төртінші есептің біріншісі дейді, px көп мүшесі 1 түбірі 2 дейді. Осы көп мүшенің жазу керек екен. Және қалған түбірлерін табу керек екен. Бізде берілген бет теоремасы бойынша бұл қалай еді? x1 қосылған x2 қосамыз x3 деп зен 2 деп аласа да, бұл болу керек. Мына жердегі санның қарама-қарсы саны, яғни 3-ке тең болу керек. Енді x1 x2-нің көбейтіндісі қосамыз. Енді екеуінде де келесің x3 бар ғой, ол 2 болады ғой. Сол жақшаның алдына жібере саймын да, x1 қосылған x2 деп жазсаймын жаққа. Бұл тең болады бізде. Мына жердегі санымыз ол -1. Енді үшеуінің көбейтіндісі x1 көбейтілген x2, x3-тің орнында 2 бар. Бұл тең болады мына жердегі санның минусына. Енді осы үшеуінен біз пайдаланып жеке-жеке бәрін анықтауға тырысамыз. Мына жерде 2-ні былай қарай шығарып жіберсеңіздер, онда x1 қосылған x2 дегеніміз 1-ге тең болады. Мына жерге сол 1 табып келіп қойсақ 2 болады. Ол былай қарай минус 2 болып өтеді да, сонда x1 мен x2-нің көбейтіндісі ол -3-ке тең болады деген сөз. Осыдан ары қарай бізде көбейтіндісі мына жерде -3, оны мына 2-ге көбейтсеңіздер -6 болады. Демек мына жерде де минус бар. Онда бізде мынадан тауып аламыз p-ның 6 екендігін. Сонда бізге берілген көп мүшені жазыңдар деді. Демек px деген көп мүшеміз x көп азайтылған 3x квадрат -2 плюс 6 деген осындай көп мүше болады деген. Енді түбірлерін табуға келгенде мына жерде x1-ді өрнектей салайық. x1-іміз бізде тең болады 1 азайтылған x2-ге болып тұр ғой. Енді соны алып кеп мына жерге қоясақ, сонда x2 жақшаның алдында тұра берсін. 1 азайтылған x2 бұл x1-дің орнына келді. Мына -3-ті бері қарай +3 тең 0 деп өткізіп алайық бірден. Енді осы жерден x2 x2-нің квадраты плюс 3 тең 0 деген теңдеу шығады. Бұны көбейтіп жіберейік -1-ге. Сонда бізде x2-нің квадраты -x2 -3 тең 0 болады. Енді ары қарай дискриминант. Дискриминантымыз болады 1 плюс мына жақта 4 пен 3-тің көбейтіндісі ол 13 деген сөз. Ары қарай енді x2-нің өзін табатын болсақ, мына жақта 2 болып тұра береді. Негізі 1 плюс минус түбір астында 13 болады деген сөз. Енді бұны апарып біз жаңағы мына түрлендіріп алған x2-нің орнына қоятын болсақ, онда x1 деген түбіріміз не шығады? 1 азайтылған x2-нің орнында жаңағы 2-ден 1 плюс минус түбір астында 13 болып тұр ғой. Осыны қоямыз. Енді мынау 1 дегенді 2-ден 2 деп ала салсаңыздар, онда осы 2 деп 2-ден 2 азайтылған кезде 1 қалады. Ал мына жерде минус мынаның несін таңбасын минус плюсқа өзгертіп жібереді. Турасында осындай түбірлер шығады деген сөз. Бір түбірі 2, қалған түбірлері мынау 2-ден 1 плюс минус түбірасында 13 болып анықталады. Бет теоремасын мында тағы беріп қойыппын. Мында беттер шығар. Қарайық бар екен. Енді бізге мына жерде бет теоремасына келмейтін жағдайы а-ның мәні 1-ге тең емес. Демек бұны 2-ге бөліп тастаймыз барлығын. Содан кейін ары қарай өзіміздің жағдайымызға келетін теңдеуді жазып аламыз. x көп минус 2x квадрат минус мына жақта 2-ден 3x қосылған p бөлінген 2 тең 0 деп қояйық. Енді осы жерден бізге қосындысы x1 қосылған x2 так, содан кейін үшіншісі мына жерде -1. Бұл тең болу керек мына жердегі 2-нің минусына, яғни 2-нің өзіне тең болады. Сонымен ары қарай әр жұп түбірлердің көбейтіндісінің қосындысы x1 мен x2 әдеттегідей тұра береді. Қосылған мына жақта енді x3 дегеніміз ол бізде -1 бар ғой. Оны көбейткішке жіктеп алып кеттік та, мына жақта x1 қосылған x2 қалсын делік. Енді ол туралы мына жерден көрсете салайын соны. Мына жерде мінекей x3 екеуінде де бар. Осы жерден x3-ті алып кетсеңіздер, мынау x1 мен x2 тұра береді. Қосылған болады. Мына жерден енді x3 алдыға кетті. Мына жерде x2 қосылған x1. Енді қосылғыштың орналасқан мәні өзгермейді ғой. Сол күйінше жазып отырмын мынаны. Ары қарай енді бұл тең болу керек бізде p-ға. P дегеніміз бізде -3 болып тұр. Енді үшеуінің көбейтіндісі x1 көбейтілген x2, анау -1 болғандықтан алдына -1 қоя салайын. Бұл тең болады -2-ден p-ға. Так, мына жерде -3 емес, бұл бізде -2-ден 3 болу керек.
2'den. Şimdi arkadaşlar osu üçünün faydalanıp biz cevabı sıyakta anıqtayız. Yani x birinin x 2'nin kosinusu ona minus 1 ile karayırtıyorsak 3 olur. Şimdi 3'tü müna yerge alıp gelemiz. Sonda kubitinizin anıqtağı bir de mümkün olur. Sonda x 1 kubitilgen x 2'niz teng boladı. Ona minus 3 bu kudette bulay karayırtıyor. Plus 3 olur. Ona yandı 1.5'dan 5 koy. Sonda bizde cevabına minus yemiz. Plus 2'den 3 kılak degen söz. Şimdi bu özgezeginde mına yerge koyasızsa, 2 jağındağı minus ketip olsa, demek odan ar qara bizde to teng 3 degen dünyanı anıqtap alamız degen söz. Şimdi bizge köp müşeni jazu kerek bolgan. To 2'sti oranına koyatın bolsak, onda 2 2'si köp azaytılgan 4 2'si kvadrat minus 3 2'si plus 3 bolar eken jalpı bizden izdeyip oturan köp müşeniz osu degen söz. Şimdi mana yerde türlerini anıqtau kerek. Aldımen mana jaqtan x1-di türlendire salayın demin jerge. X1 teng boladı 3 azaytılgan x 2-ге. Onu mana jerge alıp ketti. 3 azaytılgan x 2, sonunda x 2-миз бар. Эми мына жерде 2-ден 3. Түтүп ары карай жакшаны ашатын болсак, бизде 3 x 2 азайтылган x 2-нин квадраты, сосын мынаны бери карай минус деп өткөрсө болот. 2-ден 3 тең 0 болсун. Şimdi osunu minus 2'ye kubit çöreyim. Sonda mına jaqtan bizde 2x2'nin kvadratı minus 6x2 mına jaqtan plus 3 bolat degen söz. Teng 0'ге. Ar qaray endi diskriminant. Diskriminantımız 36 minus 4 2 3. 36'dan 24'ü azaysak 12 çıkadı bizden. Şimdi ar qaray x2'ni tabatın bolsak mana jaqta 4, mana jaqta 6 plus minus 12 degenimiz 2 tugrasında 3 bo'ladi. Ya'ni 2ga qisqartuvga bo'ladi. Demak 2dan mana jaqta 3 qo'shilgan plus minus tugrasında 3 qoladi degan. Ya'ni osinday oldingi hisobdagi sifatda endi mana yerda x2 ni o'rniga qo'yib topuvga bo'ladi. Shunda buni javobga javob ratingi minus 1 yani mana 3dan 3 plus minus tugrasında 3 deganda yozib qo'yib bo'ladi degan. Sonra bizge arnalgan 35-ci paragrafın atolun esepleri o sırada özün arasında jetti. Kelesi sabahlarda gelişkenşe aman sağ olunuzlar.